Қайрылгеш тікелей эфирде Астана Таймс студияда мен Нажма Мұрат, сурд аудармада Айдана Өтегенова. Бүгін көретіндеріңіз. Мемлекет басшысы Мәскеуде жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес отырысына қатысты. Онда қандай маңызды мәселелер көтерілді? Мен Бекболат Сатуов тарқатып айтам. Ақтөбе тұрғыны 47 жастағы әйелді 35 жерден аяусыз пышақтап өлтіріп, оның жансыз денесін 2 күн автокөлігінің жүк салғышында сақтаған. Сотта күдікті қылмысты қалай жасағанын толық айтып берді. Бұл жан түршігерлік қылмысқа не себеп болу мүмкін? Демалысқа шыққан қала баласы ауылға барып демалады. Ал ауылдағы бала қалай, қайда демалады? Лагерлермен сауықтыру орталықтары қол жетімді ме? Мен Ақбота Базарбай айтам. Еуразиялық экономикалық одағы аясындағы интеграция ең алдымен экономикалық сипатқа ие. Мемлекет басшысы Мәскеуде өткен Еуразиялық экономикалық форумның пленарлық отырысында осылай деді. Келелі басқосуда президент қандай бастамалар көтерді? Әріптесім Бекболат Сатуов тарқатады. Көп полярлы әлемдегі Еуразиялық интеграция атты 2-ші Еуразиялық экономикалық форумның пленарлық отырысында президент алдымен жаңа бағдарлар ашу жайында тоқталды. Себебі қазіргі таңда жаһандық тауар ағыны жылдам өзгеріп жатыр. Сондықтан көлік логистика саласындағы халықаралық мәселелерді жүзеге асыру және 3-ші елдермен ынтымақтастықты дамыту мәселесі маңызды деді. Бұл ретте тұтас құрлықты байланыстыруды көздейтін Қытайдың бір жол бір белдеу жобасын атап өтті. Әрі солтүстік оңтүстік желісіндегі сауда қатынасына сұраныс артқанын айтты. Транспорта и логистики с третьими странами. Өткен жылдың оқиғалары солтүстік оңтүстік көлік дәрізін жаңа жаһандық логистиканың басты элемент ретінде дамыту қажет екенін тағы да анық байқатты. Аталған меридианды дәліз Транскаспий халықаралық көлік бағытының ендігімен сәйкес келеді. Сондықтан екі бағытты да үйлесімді әрі жүйелі түрде дамытса, бірін бірі толықтыра түсетінін көріп отырмыз. Президент инфрақұрылымды дамытудан бөлек цифрландыру, кеден әкімшілендіру ісін оңтайландыру және әкімшілік жүктемені азайтуға баса мән беру қажеттігіне тоқталды. Қазір біз Еуразияда бұрын-соңды болмаған жаңа көлік құрылымын қалыптастырып жатырмыз. Бұл іске тыңғылықты әзірлікпен әрі жұмыла кіріссек, біршама экономикалық және саяси пайдаға кенелеміз. Бізде толыққанды және конструктивті халықаралық ынтымақтастықтың қаншалықты маңызды екендігі туралы ортақ түсінік бар деп ойлаймын. Мемлекет басшысы одақты дамытудың жаңа басымдықтарын анықтау қажеттігін айтты. Келешекті жоспарлағанда айналадағы жағдайдың өзгеруіне байсалды қарау керек деді президент. Қазір тұрақты түрде туындайтын кедергілер мен шектеулер туралы көптеген деректерді тізбелейтін уақыт емес. Мен бұл жағдайда шиеленістіруді жақтамаймын, бірақ туындаған мәселелерді осында шешу керек. Қойылған мақсаттардың көбі әлі орындалған жоқ. Сондықтан ең алдымен одақ аясында ынтымақтастықтың негізгі міндеттерінің орындалуын соңына дейін жеткізуге баса мән беруіміз керек. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан тәуелсіз мемлекеттер достастығы, ұлттық қауіпсіздік шарты ұйымы аясында сондай-ақ екі жақтың ынтымақтастық шеңберінде жақын серіктестермен әлеуметтік, мәдени, гуманитарлық ынтымақтастықты дамытуға дайын екенін жеткізді. Одан кейін жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің шағын құрамдағы отырысына қатысты. Мемлекет басшысы Еуразиялық экономикалық одақтың қызметі мен даму перспективаларына қатысты өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты. Бекболат Сатуов, Астана Таймс. Халықаралық көлік логистикасын дамыту Еуразиялық экономикалық одағы үшін аса қажет. Саясаттанушы Ғазиз Әбішев осылай деді. Оның айтуынша, қазір Еуразиялық кеңістікте көршілермен дос болу маңызды. Сыйлы қатынас ел экономикасына үлкен серпін берері сөзсіз дейді. Біз үшін өте маңызды. Президент кеше айтқан, қазіргі таңда логистика бұл өте экономиканың бір маңызды бөлігі. Сол логистикада көп ақша табу болады деген сөз. Сондықтан қазір Еуропадан Қытайға жолдар Қазақстан арқылы жүріп жатыр. Сондықтан бізге логистиканы дамыту қажет деп айтып жатыр. Президент Еуразиялық экономикалық форумның пленарлық отырысында Қазақстанның өз ұстанымын жеткізді. Одақ елдер арасындағы маңызды факторларға тоқталып, экономикалық маңызын айтты. Форумның негізгі мақсаты да осы, дейді сарапшылар. 2015 жылы келісіп қолдаған шарт бойынша жұмыс істеу керек деген, ішінде жалпы осы төрт түрлі мүмкіншіліктер. Жалпы еркіндік деп атап өтеді, оның ішінде мысалы мына тауар айналымы, капитал айналымы,
және тағы осы тағы басқа экономикалық мүмкіншіліктерді дамыту керек деген. Абай облысының Бородулиха ауданында төтенше жағдай жарияланды. Семей орманы резерватындағы өрт 3,5 гектар аумақты шарпыған. Елді мекендерге қауіп жоқ дегенмен қауіпсіздік мақсатында 300-ге жуық адам туыстарының үйіне көшірілген. Тонау фактілерінің алдын алу үшін тәртіп сақшылары кезекшілік етуде. Шұғыл эвакуациялау жағдайында 3 бекет 331 орын дайындалған. Жедел штаб құрылды. Жағдай ерекше бақылауда. Өрт ошақтарын сөндіру жұмыстары жүргізілуде. Орман алқабындағы өртті сөндіруге желдің екпіні және сулы батпақты жерлер кедергі келтіріп, ауыр техниканың қозғалысын қиындатуда. Орман өртін сөндіруге 201 бірлік техника, 8 тікұшақ, 1 өрт сөндіру пойызы және жеке құрамның 852 адамы жұмылдырылды. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов жауапты сала министрлігіне өрт ошақтарын жойып келтірілген залалды есептеуді тапсырды. Көріп отырғанымыздай, қауіп өте жоғары. Ең бастысы, елді мекендерге қатер төніп тұрған жоқ. Өрт толықтай бақылауға алынды. Енді оны оқшаулап, толығымен сөндіру керек. Бұл әкімдік пен төтенше жағдайлар мен және экология министрлерінің ортақ міндеті. Қызылорда облыстық ауруханасының қызметкері өлі туған шақалақтың денесін қоқысқа тастаған. Әлеуметтік желіде осындай ақпарат тарады. Желі қолданушыларының сөзінше 45 жастағы жүкті әйел ауыр жағдайда ауруханаға түскен. Оның құрсағындағы 4 айлық баланы операциямен алған көрінеді. Ал оралған шарананың денесін тазалықшы қоқыс деп тастап жіберген дейді. Оны сосын әлдекімдер өртеп жіберіпті. Бірақ көппейінді облыстық аурухана әкімшілігі бұл ақпаратты жоққа шығарып отыр. Ем алу үшін науқас ауыр халде реанимация бөліміне түсті. Науқастың ауыр жағдайын ескере отырып, өмір сүруге қабілетсіз түсік алынды. Заңға сәйкес тиісті шаралар жүргізілді. Науқастың қазіргі жағдайы тұрақты, емін жалғастыруда. Науқастың өзінен және туыстары тарапынан арыз шағым тіркелмеген. Керісінше мамандарымызға ризашылық білдіруде. Ақтөбе тұрғыны 47 жастағы әйелді 35 жерден аяусыз пышақтап өлтіріп, оның жансыз денесін 2 күн автокөлігінің жүк салғышында сақтаған. Күдікті бүгін сотта қылмыстық қалай жасағанын толық айтып берді. Қылмыстық іс материалдарына жүгінсе, күдікті марқұм келіншекпен биыл ақпанда танысқан. Өзін ажырасқанмын деп таныстырып, екеуі кездесіп жүрген. Кейін әйел жігіттің отбасы бар екенін біліп қалып, жанжал шыққан. Әйеліне айтып қоямын дегенді естігенде, күдікті көлігінде тұрған пышақты алып, келіншекті 35 жерден пышақтап тастапты. Автоны төрт мынадай оң жағында оң жағына тықтым содан кейін көзім жұмып қарай бердім қазір тыққанды көрмеймін дене жетіп кеткен жүгіріп қалған екен бір есін жинасам мен де соның қасында екі тіземмен жерде отыр екенмін. Сотқа жәбірленушінің жақындары мен қызы қатысты. Олар кешірім бермейтінін айтты. Күдікті басқа әйелмен байланысымды, отбасым әйелім біліп қояды деп қорыққаннан осындай қылмысқа барған. Кейін есін жинап, мәйітті жүк салғышына салып, көлікті үйіне әкеліп қойыпты. Қан болған киімдерін машинкада жуып, қылмыста жасырмақ болған. Мұрат Кәриев көптеген дене жарақаттан сау арқылы жанын қинап, асқақты өлтіру үшін қасақана санап отыр деп. Аса маңызды кеуде органына және қол аяқ бөлігіне аталған пышақпен көптеген соққы жасап, тірі кезінде жалпы 35 кесіп тесілген және кесілген дене жарақаттарын келтірген. Нәтижесінде Мұрат Кәлиев аталған көптеген өмірге төлеспейтін дене жарақатының нәтижесінде оқиға орнынан қаза болған. Еске сала кетейік, 23 ақпанда әкімдік қызметкері 47 жастағы келіншек үштігелі жоғалып кетеді. 2 күннен кейін оның денесі күдіктінің көлігінің жүк салғышынан табылды. Қылмыс көше камераларының көмегімен ашылған. Павлодарда 10 мыңнан астам заңсыз алкоголь өнімі тәркіленді. Рейттік шара барысында бақылау маркалары болмаған 1 мың дана шылым да сөрелерден алынды. Көлеңкелі бизнеспен айналысқан 5 кәсіпкерге әкімшілік хаттама толтырылып сотқа жолданды. Осы айдың өзінде жалпы сомасы 27 миллион теңгенің өнімі тәркіленіп жойылған. Кәсіпкердің көпшілігі бұл өнімдерді сатуға лицензия алмаған. Алкоголь өнімдерін және темекі бұйымдарымен айналысатын салық төлеушілер және кәсіпкерлер міндеттерде белгіленген лицензиялар болу керек және де белгіленген төлқұжаттар міндеттерде болу керек.
Жамбыл облысында 50 мың электронды темекі мен вейп тәркіленді. Құжатсыз товарларды шекарадан заңсыз алып өтпек болған азаматқа бір жыл бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалды. Экономикалық тергеп тексеру департаментінің мамандары екі көлікті ұстаған. Жүк салғышты тексеру кезінде рұқсаты және ілеспе құжаты жоқ 50 мыңға жуық вейп табылған. Оның сметалық құны шамамен 50 миллион теңге. Вейп маркалы электронды сигарет өнімдерін тасымалдаумен айналысқан А есімді азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 214-ші бабы 1-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, бір жылға бас бостандығынан шектеу жазасына тағайындалды. Сот үкімімен вейп маркалы 49 мың дана электронды сигарет өнімі тәркіленіп, қазіргі таңда жойылды. Қоңыраудың қоңырыны жүректі тебірентер сәт. 25 мамыр соңғы қоңырау күн ретінде жадымызда жатталды. Бірақ бел бәрі басқаша. Қоңырау бүгін соғылған жоқ десе де желде мектеп бітіргендер жылдарын санап, бір-бірін мерекемен құттықтап жатқандар көп. Ал оқушылар келер аптаның ортасына дейін оқиды. Жазғы демалыстың ауылы алыс емес. Балалар 90 күн каникулда қалай өткізеді? Тынығу лагері елімізде жеткілікті ме? Мәселе үкімет отырысында қаралды. Бұл 12 мыңға жоқ лагер ұйымдастырылады екен. Оның 11 мыңнан астамы мектеп жанынан ашылса, 236-ға жоқ қала сыртындағы сауықтыру орындары. Яғни оқушылардың 85% қамтылады. Демалыс орындарының басым көпшілігі мектеп жанында. Қайтадан оқу орнына бару балаларды қаншалықты қызықтыратыны бесенеден белгілі емес пе? Ал лагерге жолдама алуға кез келгеннің шамасы жетпейді. Ауыл балаларына ол тіпті арман. Өңірлерде балалардың жазғы демалысы мен бос уақыттарын тиімді өткізу ісі көп жағдайда формалды түрде жүргізіледі. Әсерлі, мағыналы іс-шаралар аз. Көбіне сапасысын көтермейді. Ауыл балаларына да қажетті деңгейде көңіл бөлінбейді. Бұл орайда әкімдіктер тарапынан тиісті жұмыс көлемі жеткіліксіз екенін атап өту керек. Жалпы балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру кезінде көптеген маңызды мәселелерді ескеру қажет. Әсіресе балаларға арналған бұқаралық іс-шаралар, соның ішінде қорытынды емтихандар бекітілген кестеге сәйкес сапалы өтуі тиіс. Көп балалы отбасынан шыққан, әлеуметтік аз қамтылған және үздік оқушыларға тегін жолдамалар үлестіріледі. Бірақ денсаулығында кінәрат жоқтығы жөнінде анықтама алу міндетті. Медициналық санитарлық алғашқы көмек деңгейінде лагерге баратын балаларды медициналық тексеру, оның ішінде иммундық статусы, денсаулық жағдайы туралы анықтамалар беру, инфекциялық науқастар мен байланысының жоқтығын тексеру ұйымдастырылады. Қала сыртындағы лагерлерде 400-ге жуық медицина қызметкерлері медициналық көмек көрсетеді. Лагердің сапасына қатысты да сын көп. Қауіпсіздік, қаржысы, тамақтың құрамы секілді мәселе жетерлік. Сондықтан көпшілігі балаларын өздері қыдыртып немесе ауылға жіберуді жөн көреді. Әже атасына жазға демалыста ауылға барамыз. Ауылға барамыз. Жазда ауылға барады атасына апасының қолында. Біз әлі шешілген жоқ ол. Барлық бала лагерге сыймайды, толық қамту мүмкін емес. Сондықтан үкімет басшысы әкімдер мен жауапты министрліктерге жазғы демалысты жүйелі ұйымдастыру тапсырды. Экскурсиялық танымдық іс-шаралар өткізіп, балалардың табиғат аясына саяхаттарын арттыруы тиіс. Музейлерге, театрларға, қорықтарға, ұлттық парктер мен спорт нысандарына тегін баруды. Шалғай елді мекендерде тұратын балаларды мәдени тарихи жерлерге Астанаға апаруды қажет деді. Ақбота Базарбай, Алмаз Жолубаев, Астана Таймс. Атырау облысы Құрманғазы ауданының ата-аналары мен ұстаздары ұлттық бірыңғай тестілеу орталығын ауданда ашуды сұрайды. 11 жылдық білім сыналар шақта түлектерді қалаға сабылту оқушының білімі мен денсаулығына әсер етпей қоймайды дейді. Оның үстіне бірнеше рет баруға қаржы жетпегендіктен тест тапсырудан бас тартатындар да бар көрінеді. Гүлзада Бекмұхамбетованың ұлы 2 жыл бұрын ұлттық бірыңғай тест тапсырған Шалғайдағы ауылдан қалаға жасөспірімнің өзін жіберіпті. Қолдап баруға қаржы тапшы болды дейді. Ішкерең барды, енді ойлайсың, ойым оның бәрі, пока олар таксимен барады, анда барып жатақхана таяғы да іздейсің, қайда жатады квартира. Сосын тапсыратын жерлері де ол именно ол алыста болады ғой, оған таяғы жету керек. Мен балам өзі айтып келді солай, мен бірінші тапсырғанда мама мен теряцеттім деді, мен растерялся деді. Ол да өздеріңіз білесіздер, өте нашар, екі ортаға қатынау өте қиын, өзіміз барып келгеннің өзінде әрең келіп шаршап қалып жатамыз. Оның үстіне балдар тест тапсыруға барғасын, біреуінің жататын жері бар, біреуінде жататын жері жоқ. Күні
бірін барып квартир іздейді. Соның бәрі балдарға стресс. Мен қыз баламды және жіберуге қорқам. Қазір жағдайларда енді көп нелер естіп атырық қой. Қандай жағдайлар болып атырған. Қыз баланы жіберуге өте нетеміз. Қорқам. Мектеп бітірушілермен жан-жақты жұмыс жүргізілгенмен бөтен орта мен алыс жол тест нәтижесіне әсер етпей қоймайды дейді ұстаздарда. Первые баллы бывают такие не лучшие. Бірінші тапсырған тест балы төмен болады. Өткені таң семешер, сосын таңғы сағат 5-тен Атырауға шығады. Бірнеше сағат жол жүреді. Соның бәрі әсерін бермей қоймайды. Көтеріп отырған мәселе өте салмақты, орынды. Менің ойымша білім бөлімі назар аудару керек деп ойлаймын. Биыл Құрманғазы ауданы бойынша 492 оқушы мектеп бітіреді. Оның 367-сі ұлттық бірыңғай тест тапсыруға ниетті. Білім бөліміндегілер ата-аналарға қалаға бір күн бұрын апарып, демалтуға кеңес береміз дейді. Ал олардың жолақысы мен пәтерін ата-аналары өздері өтейді. Өздеріңіз білесіздер, прокторинг режимінде өткізіледі. Ұлттық бірыңғай тест ол орталықтан қадағаланып отырады. Сондықтан интернеттің жылдамдығы бұл жерде өте жоғары болу керек. Сол жылы қиналғандарын айтты. Сондықтан келесі жылы бұл орталықты жауып тастады. Әзірге қолға алынған жоқ, де тұрғанмен де бейіл болмағанмен келесі жылдары бұл мәселе шешіледі деген үміттеміз. Атырау облысында Құрманғазы ауданынан өзге тағы 5 ауданда да мұндай орталық жоқ. Сондықтан оқушылар ұлттық бірыңғай тест тапсыру үшін бірнеше мәрте облыс орталығына сабылуға мәжбүр. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау облысы. Биыл елімізде электромобильдер саны 65% артты. Десе де олардың үлесі республикадағы автопарктың тек 0,2% құрайды. Қазақстан әлемдік трендте неге кенде қалды? Электромобиль мінуге еліміз дайын емес пе? Көлік иелері мен сарапшылар пікірін тілшіміз тыңдады. Жолдың сәні болған электромобильдер жаңа заманның трендіне айналды. Бұл көліктер экологиялық таза, үнемді және қолданыста қарапайым. Әсіресе мұна зикір маркілі электрокарлар бүгінде ерекше сұранысқа ие дейді мамандар. Электроэнергиясының көмегімен қозғалатын көлік құрастыру идеясы 2 ғасыр бұрын пайда болды. Басты мақсат энергия өнімділігі мен қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Небәрі 4 секундта кемінде 100 км сағат жылдамдыққа дейін жететін темір тұлпарлар автосүйір қауымды баурап алды. Қайта-қайта бензин құймайсың оған, самый үлкен плюс. Өкіметкен алып төлемейсің, екінші плюс. Бір жағынан қауіпсіз бесіздік. Өрт жағынан, например, электромобилмен өзім қолдайым. Электромобильдерге көзқарасым жақсы әрине. Еуропадағы осы мемлекеттерде осы ауаның тазалығына қатысты көбінесе платный ғой, парковкалар өте қымбат. Сол себепті электромобильдерге ол жақта парковка тегін. Сол себепті олар қаланың тазалығын сақтайды. Мен қолдаймын негізі, бізде енді бір 10-20 жылда көбейетін шығар деген ойдамыз. Бүткіл жер байлықтар дейді ғой, мұнай, сонбарлық болды, тапшылы. Сонбар бітіп атқаннан кейін ақындап сол электромобильдерге көшу керек. Алматы қаласының тұрғыны Нұржан Оразбеков көптен күткен көлігін өткен жылдың тамыз айында сатып алған. Ел аузында жүрген әйгілі Тесла 5 айда мұхиттың арғы жағынан жеткен. Бағасы арзан емес, шамамен 30 миллион теңге. Тот же автомобиль, что и другой. Көлігімді сатып алмас бұрын көп зерттедім. Қазір өкінбеймін. Барлық жағынан өзіме ұнайды. Үш күнде бір қуаттаймын. 400 шақырымға жетеді қуаты. Бұл орташа есеппен бір апта. Динамикасы бойынша кәдімгі автокөлікке қарағанда жылдамырақ. Бұрын жанармайға айына 40 мың теңге қаражат жұмсайтынмын. Ал қазір қуаттауға 10 мың теңге кетеді. Тіпті кей жерлерде тегінде қуаттауға болады. Алайда кедергілер де жоқ емес. Елімізде әзірше электромобильге мініп шалғай жерлерге бара алмайсыз. Себебі қалааралық инфрақұрылым дамымаған. Қуаттаушы станциялар көбіне қала ішінде орналасқан. Олардың өзі жиестен шығады. 4 жылдан бері электромобильдердің сервисімен айналысатын компания жақында Қонаев қаласында электромобильді қуаттайтын станция орналастырған. Енді оны Тараз бағытына қою жоспарда бар. Онан кейін Шымкент. Дәл қазір электромобильмен Алматыдан Астанаға жету де мүмкін емес. Ол үшін жолай 3 қуаттайтын станцияға жет. Қазақстанда толығымен электромобильдерге жөндеу жұмыстарын жүргізіп, барлық қажетті қызмет түрлерін көрсететін орталықтар аз. Елде электромобильдерге қажет бөлшектер де көп емес. Автобөлшектерді ақыш, Европа, Қытайдан алдыртамыз. Кейде оны ұзақ күтіп қалатын кездер болады. Экологтар электромобильдердің көбеюі қоршаған ортаға оң әсер етеді дейді. Мәселен, былтыр Алматы қаласы бойынша ауаға таралған шығарындылардың есептік көрсеткіші 127 мың тонна, оның 25% автокөліктердің үлесінен болып отыр.
Алматы қаласының ауасының ластануына ең алдыменен көліктер әсер етеді. Электромобиль ол шығарындысыз көлік түріне жатады, яғни ауаға ешқандай да ластаушы зат бөліп шықпайды. Сол себептен ол бізде экологиялық таза көлік болып саналады. Ал басқа көліктер, яғни бензин немесе дизельдегі жанармай көліктері, олардан ауаға көптеген ластаушы заттар бөлініп шығады. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау шеңберінде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мен 2029 жылға қарай барлық ірі қалаларда электромобильдер үшін қажетті инфрақұрылым құру жол картасының жобасы әзірленді. Жол картасында нормативтік техникалық талаптарды белгілеу, электромобильдерді қуаттауға арналған отандық жабдықтарды өндіру, электромобильдер үшін қуаттау станцияларына және оларды орнату орындарына қажеттілікті анықтау, сондай-ақ электромобильдер үшін инфрақұрылымды дамыту жөндегі әртүрлі ынталандыру шаралары мен тетіктерін енгізу сияқты шараларды көздеу жоспарлануда. Қазір елімізде 900-ге жуық электромобиль бар, оның басым бөлігі Алматыда, екінші орында солтүстік Қазақстан облысы, ал үшінші орында Астана қаласы тұр. Мөлдір Жаққан, Әсет Еленбаев, Астана Таймс, Алматы. Яуласындағы ойын алаңы талапқа сай емес. Астанада көп қабатты үй тұрғындары осылай деп шағымданды. Осы мәселемен олар құзырлы органдарға барып шағымданған, бірақ нәтиже жоқ дейді. Бұл ойын алаң деген хаты болмаса, көріп тұрғандарыңызда ешқандай жағдай жасалмаған, айнала күл қоқыс, айналмақтар сынып жатыр, мынаған мініп, майып боларың әбден мүмкін. Бұл көп қабатты үй осыдан 3 жыл бұрын көпбалалы аналарға берілген. Содан бері жөндеу жұмыстары жүргізілмепті. Ғимараттың іргетасы ойылып, сыртқы қаптамасы түсіп жатыр. Ойын алаңы мүлдем талапқа сай емес. Жазира Сариеваның баласы осы жерде ойнап жүріп жарақаттанған. Ауламыз мінекей, басқа ауылдарға барып көрсеңіз, жік адамдарда топырақ жоқ. Топырақпен үйімізге топырақ кіреді, балаларымызға аяғы шықырлап жатыр. Алаңымыз футболный, анекі шұрық тесік. Менің балам мысалы үшін қазір мұрнын сындырды. Мынадан былай сындырып. Енді түнімен қорылдайды, кәдімгідей уже көздерін асын бәрі қарайып нетіп жатыр. Баспана иелерінің айтуынша мұнда абаттандыру жұмыстары жүргізілмейді. Егілген ағаш та суарылмайды. Осы бойынша жауапты мамандарға барған. Нәтиже жоқ. Бала ойнайтын аула жоқ. 700 бала Қытайдың қорғанында тұрып жатырмыз. Қопарылмайды, суарылмайды, элементарный суарылмайды. Қараңыз, сыртындағы, ауланың сыртындағы шыршалар қандай сарғайып кеткен. Міне, ешқандай абаттандыру жоқ. Осындай жерде біз тұрып жатырмыз. Ал құзырлы орган өкілдері бұл жағдайдан хабардар. Мәселе біртіндеп шешіледі дейді. Аталған жағдайдан хабардармыз, бірақ аулада абаттандыру жұмыстары биылға жоспарланбаған. Тек 2024 жылдың жұмыс жоспарына қосылатын болады. Сол уақытта барлық абаттандыру жұмыстары жүргізіледі. Ал биылға жөндеу қалпына келтіру жоспарланып отыр. Тұрғындардың енді күтуден басқа амалы жоқ. Дәрібек Бақытбек, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Елордалық құрылыс компаниялары ауызсу мәселесін шешуге тырысуда. Еске салайық, Астанада 28 наурыздан бастап су шектеумен беріліп жатыр. Бұған тұрғындар шағымданып наразылық білдірді. Бейгрупп компаниясы проблеманың бір шешімін ұсынып отыр. Толығырақ әріптесім Ақбота Базарбай тарқатады. Бұл видео елордадағы тұрғын үй кешендерінің бірінде түсірілген. Азаматтар су әкелген көліктің жанына жиналды. Көп үйлердің тұрғындары су таппай отырғанда BI Group құрылыс компаниясы ауыз сумен қамтамасыз етіп жатыр. Ал кей тұрғын үй кешендеріне арнайы су сорғыларын орнатпақ. Сонымен қатар суды тоқтатпас бұрын компания алдын ала хабардар етеді. BI сервис қызметкерлері барлық жағдайларға қарамастан біздің үйлеріміздің тұрғындары су тапшылығы мүмкіндігінше аз сезіну үшін қосымша шаралар қабылдауда. Мәселен, суды автоцистерналармен әкеліп жатырмыз. Одан бөлік біздің инженерлеріміз инженерлік желілік жабдықтың жай-күйін мұқият бақылауды жалғастыруда. BI сервис қаражаты есебінен автономды байланыс және қосымша сорғылар орнатылуда. Қызметкерлер қалалық жерлерде су беру қысымының төмендеуі тіркелген жағдайда тұрғындарды хабардар етуде. Үйлердің менеджерлері бастамашыл топтарға тұрғын үйлердің техникалық үй-жайлар сорғы бөлмесіне барып, жабдықтарды тексеру тосында. Астана су арнасы ауыз суды кестемен аз мөлшерде беруге мәжбүр екендерін жеткізді. Тұрғындарға қолайсыздық тудырмауға тырысамыз дейді. Жағдайды анықтау үшін әкімдік өкілдері сервистік компания басшылығының қатысуымен жертөлеге тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Сондай-ақ мамандарымыз үйлердегі су қысымын реттеп отыр. Осылайша біз сервистік компанияларға көмектесеміз. Қазіргі таңда 55 үйдегі су қысымы қалыпқа келді, жұмыс әлі жалғасуда. Сорғысы жоқ үйлерге су жеткізуді ұйымдастырамыз. Ешқандай қысқартулар немесе шектеулер жоқ.
Елордадағы су тапшылығы уақытша мәселе. Жаңа сорғы сүзгі станциясы іске қосылғаннан кейін проблема шешілет. Станция құрылысы 2 жыл бұрын басталған. Сыйымдылығы тәулігіне 105 текше метр. Бұл қажеттілікті толық қамтиды. Ақбота Базарбай, Астана Таймс. Мүмкіндігі шектеулі жандар енді өздерінің құқықтары тапталған жағдайда Біріккен ұлттар ұйымына шағымдана алады. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияға факультативтік хаттаманы ратификациялау туралы заң мақұлданды. Яғни ерекше қажеттілігі бар жандар құқықтарын халықаралық деңгейде қорғай алады. Ерекше сұраныстары бар азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғайтын институттарды және механизмдерді жетілдіру басты міндеттердің бірі. Бүгін қабылданған заң осы жолда жасалған маңызды қадам. Бұл хаттама Біріккен ұлттар ұйымының мүгедектердің құқықтары жөніндегі комитеті арқылы мүгедектігі бар адамдардың шағымдарын қарау үшін құқықтық негіз орнатады. Алдағы уақытта заң мүмкіндігі шектеулі адамдардың құқықтары мен мүдделерін қорғауға өз үлесін қосады деп сенеміз. 3000-нан астам астаналық соттан тыс банкроттыққа өтініш берді. Бұл туралы Астана қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті мәлімдеді. 3-ші наурыздан бері түскен өтініштің 2823-ші қаралып, қалған азаматқа қатысты соттан тыс банкроттық рәсім басталды. Бұл өтініштердің тек 21%. Банкроттыққа өтініш беру үшін айлық есептік көрсеткіштің 1600 еселенген мөлшерінен аспайтын міндеттемелер болу керек. Сондай-ақ 12 ай ішінде кредиторлар, коллекторлар алдында өтеуі болмауы тиіс. Және ортақ меншіктегі мүлікті қоса алғанда мүліктің меншік құқығында болмауы қажет. Осы талаптарға сай болса өтініш беруге болады. Аманат партиясының өңірлердегі саяси кеңес бюросы сайлауалды бағдарламасын орындау мақсатында жол картасын бекітті. Құжат аймақтың әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсартуға түйткілді мәселелерді шешуге бағытталған. Жол картаға бас қаланы дамытудың 4 басым бағыты бойынша 127 іс-шара енгізілген. Бизнес субъектілерін қолдау арқылы халықтың табысын арттыруға басымдық берілген. Партиялықтар әрбір 10 мың тұрғынға кемінде 100 жаңа жұмыс орнын ашуды жоспарлап отыр. Балалар сапалы білім алу үшін 50 мектеп салмақ. Сондай-ақ жыл сайын жастарға 500 пәтер беріп, спорт алаңдары мен 15 аула клубын ашпақ. Үгіт-насихат уақытында барлық берген өтініштерін, сосын тапсырмаларын осы жол картаға енгізіп, сол жол картаны енді партиялық бақылауға ұстап, күнделікті бақылап отырамыз. Біздің бастауыш партия ұйымдарымыз бар, белсенді партияластарымыз бар, содан кейін депутаттарымыз бар. Осы барлығымыз белсенді танытып, осы енді біздің сайлауалды бағдарламасыны орындаймыз. Шымкентте жол карта саясында алдағы 5 жылда 5,5 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Бұдан бөлек 90 мың жұмыс орны ашылып, кәсіпкерлік саласында жұмыспен қамтылғандар саны 230 мың адамнан асады. Осылайша жастар арасындағы жұмыссыздық деңгейі 3,2%-ке дейін төмендейді деп күтілуде. Ел саулығын сақтау бағытында 18 медициналық мекеме, перзентхана және көпбейінді аурухана ашылады. 50 мектеп пен 10 қосымша ғимарат бой көтереді. Сондай-ақ аманаттықтар қала тұрғындарының 100% таза ауыз суға, сапалы электр энергиясына, табиғи газға қол жеткізуін қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Үкімет тарапынан не істелді, әкімдік тарапынан не істелді, және де не істелу керек екенін, қалай істеліп жатқан оның сапасын барлығын аманат партиясы бақылайтын болады. Осыны біз орындау, біз әрі парыз, әрі міндет, енді халықтың бізге айтқан аманаты, оны орындап шығу біздің парызымыз деп ойлаймын. Қостанайда алдағы 5 жылда 844,2 миллиард теңгеге 101 инвестициялық жобаны іске асырып, кем дегенде 100 мың жұмыс орнын ашуды жоспарлап отыр. Аймақтың инфрақұрылымын жақсарту мақсатында шамамен 20 мың отбасы баспанамен қамтамасыз етіледі. 13 жаңа мектеп, 4 балабақша, 27 медициналық мекеме халық игілігіне беріліп, 7 елді мекен газбен қамтамасыз етіледі. 2023 жылдан бастап 27 жылға дейінгі осы партияның сайлауалды бағдарламасында халыққа берген уәдесіне байланысты сол кісілердің талап тілектері мен барлық өтініштері сол осы жол картасында қарастырылған осы бағдарлама бойынша. Бұл бағдарламаның бір ерекшелігі, бұл бағдарламаның осы халық өзі жасады деп айтуға болады. 1,7 триллион ақша бөлініп қарастырылып отыр. Осы бойынша осы өңірдің дамуының экономикалық, әлеуметтік барлық саласына байланысты сондай бір іс-шаралардың бәрі қарастырылып отыр.
сайлау алдындағы бағдарламаның орындалуына қатаң партиялық және қоғамдық бақылауды қамтамасыз етіп, халықтың игілігі үшін барлығымыз еңбек етуіміз керек, дейді партиялықтар. Сүндет Оралбек, Астана Таймс. Әрі қарай Астана Таймс орыс тілінде жалғасады. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.